Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Бүгінгі тиеу түсіру жұмыстарының технологиясы және механикаландыру пәні бойынша практикалық жұмысымыздың тақырыбы ыдыстық даналанған жүктерге арналған көлік қойма кешенінің негізгі параметрлері. Практикалық жұмысты әзірлеген көлік техникасы және логистикалық жүйелер кафедрасының ассистенті Кукешова Алия Бакебаевна. Жұмыстың мақсаты – ыдыстық даналанған жүктерге арналған көлік қойма кешенінің негізгі параметрлерін анықтау бойынша практикалық дағдыларды қалыптастыру. Практикалық жұмыстың орындалу реті. Бірінші, сіздерге ең алдымен жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен танысу қажет. Екінші, практикалық жұмыстың орындалу әдістемесімен танысу қажет. Үшінші, практикалық жұмысты орындау және атқарылған жұмыс бойынша қорытынды жасау керек, және де төртінші, жұмысты ауызша қорғауға дайындалу керек. Практикалық жұмыстың орындалу ретіне сәйкес, сіздерге ең алдымен оның қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болу қажет. Бұл теориялық мәліметте осы практикалық жұмысты орындауға қажетті негізгі тұжырымдар және де практикалық жұмыстың тақырыбына сәйкес қажетті ақпарат берілген. Осыған байланысты экранға назар аударсаңыздар. Жалпы ыдыстық даналанған жүктерге түсініктеме беріп өтейік. Ыдыстық даналанған жүктер бұл ыдысқа салынған кейінде тасымалданатын жүктер. Ал ыдыс бұл жүкті жоғалту мен бөлінуден қорғайтын сыртқы қабық. Негізінен ыдыстық даналанған жүктерге жалпы халық тұтынатын тауарлар, сонымен қатар өндірістік орындарда әзірленетін бұйымдар жатады. Ыдыстық даналанған жүктерді жеткізудің ең тиімді әдісі пакеттік әдіс деп аталады. Пакет айналым процесінде өзінің формасын сақтайтын кішігірім жүк орындарынан құрылған жүк орыны. Ыдыстық даналанған жүктерді пакеттеу үшін табандықтар қолданылады. Жалпы ыдыстық даналанған жүктерді пакеттеу тәсілдері экрандағы суретте көрсетілген. Ыдыстық даналанған жүктердің көпшілігі теміржол және автомобиль көлігінің жабық жылжымалы құрамында тасымалданады. Себебі техникалық шарттарға сәйкес олар тасымалдау кезінде ауа райын әсерінен қорғалуы тиіс. Сонымен ыдыстық даналанған жүктерді автомобиль көлігімен немесе теміржол көлігімен тасымалдап жеткізгеннен кейін бұл жүктерді арнайы қоймаларда тиеп сол жерде сақтайтын болады. Жалпы ыдыстық даналанған жүктерді сақтау қоймаларының екі негізгі түрі болады. Олар ашық қоймалар және де жабық қоймалар. Ашық қоймаларда көлік құралдарының қоймаға кіру мүмкіндігі болады. Яғни көлік құралдары қоймаға сырттан кіре алады. Ал жабық қоймаларда көлік құралдарының қоймаға кіру мүмкіндігі болмайды, алайда барлық тиеу жұмыстары қойма ішінде жүзеге асырылады. Ашық және жабық қоймалардың түрлері экрандағы екі суретте көрсетілген. Жалпы үлкен жүк ағындарында темір жол вагондармен әкелінген ыдыстық даналанған жүктер тиеу түсіру операциялары амбебап электр тегіштермен немесе пайдаланған газдарды тазарту құрылғысы бар жүк тегіштермен жүзеге асырылады. Ал аз жүк ағындарында ыдыстық даналанған жүктердің тиеу түсіруі жалпы өздігінен жүретін шаңғышқылы электр арбаларымен жүзеге асырылады. Аталып өткен тиеу түсіру құрылғылары жалпы келесі практикалық жұмыстарда толығырақ қарастырылатын болады. Ыдыстық даналанған жүктерді негізінен үш
тәсіл бойынша сақтайтын болады. Олар табан, қатар және штабель түрінде. Табан бұл жеке ыдыстық даналанған орындардың вертикаль қойылының дұрыс формасын білдіреді. Онда әрбір жоғарғы орын төменде жатқан орынға сәйкес келеді. Қатар деп бір-біріне қойылған бірнеше табандарды айтады. Қатардың ені бір орынның өлшемін шектейді. Штабель бұл ені бойынша бірнеше қатарлардың жиынтығы. Штабельдің бір көлденең орында орналасқан оралған жүк орындарын қабат деп атайды. Жүктерді тікелей қойман еденіне, табандықтарға немесе стеллаждарға қатарлап орналастырады. Штабельдерде әдетте барлық ыдыстық жүктер сақталады. Олар бумалар, қаптар, жәшіктер, бөшкелер түрінде сақталуы мүмкін. Сонымен ыдыстық даналанған жүктердің табан, қатар, штабель және де қабат түрінде сақталу түрлері экрандағы суреттерде көрсетілген. Сонымен сіздер осы практикалы жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер ыдыстық даналанған жүктер туралы қажетті ақпаратты алдыңыздар. Және де ыдыстық даналанған жүктерді тасымалдау, жеткізу, сақтау түрлерімен, тәсілдермен және әдістермен таныс болдыңыздар. Практикалы жұмыстың қысқаша теориялық мәліметтерімен таныс болғаннан кейін сіздерге енді осы практикалы жұмыстың орындалу ретімен танысу қажет. Ал енді практикалы жұмыстың орындалу әдісімен таныс болайық. Осы практикалы жұмыстың мақсатына сәйкес сіздерге ыдыстық даналанған жүктерге арналған көліктік қоймалық кешеннің негізгі параметрлерін анықтау қажет. Көліктік қоймалық кешеннің негізгі параметрлерін анықтау үшін сіздерге ең алдымен ыдыстық даналанған жүктердің келуі және де кетуі бойынша тәуліктік жүк ағындарын анықтау қажет. Тәуліктік жүк ағындарын анықтау үшін сіздер экранда көрсетілген екі формуланы қолданатын боласыздар. Бірінші формула бұл ыдыстық даналанған жүктердің келуі бойынша тәуліктік жүк ағынын анықтауға арналған формула. Ал екінші формула бұл ыдыстық даналанған жүктердің кетуі бойынша тәуліктік жүк ағындарын анықтауға қажетті формула. Бұл формуларда QG жылдық жүк ағынын білдіреді. KN тәуліктік теңсіздік коэффициентін білдіреді. Тәуліктік теңсіздік коэффициенті 1.05-тен 1.5-ке дейінгі мәндерді қабылдайды. Ал 365 бұл бір жылдағы күндердің санын білдіреді. Осы екі формуланы шығару үшін сіздерге жылдық жүк ағынының мәні қажет болады. Жылдық жүк ағынының мәні келесі экранда көрсетілген бастапқы деректері бар кестеде берілген. Осыған байланысты бастапқы деректері бар кестемен танысайық. Экранда бастапқы деректері бар кесте көрсетілген. Бұл кестеде осы практикалы жұмысты орындауға қажетті негізгі көрсеткіштер берілген. Осы көрсеткіштермен толығырақ таныс болайық. Бірінші көрсеткіш бұл жылдық жүк ағыны. Ол 1000 тоннамен есептелінеді. Жылдық жүк ағыны ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі бойынша оның жылдық жүк ағыны 195 мың тоннаны құрайды. Ал ыдыстық даналанған жүктердің қоймадан кетуі бойынша жылдық жүк ағыны 185 мың тоннаны құрайды. Екінші көрсеткіш бұл жүкті қоймада сақтау мерзімі. Ол тәулікпен есептелінеді. Ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі бойынша оның сақтау мерзімі 2 тәулікті құрайды. Ал ыдыстық даналанған жүктердің қоймадан кетуі бойынша оның қоймада сақтау мерзімі 1.5 тәулікті құрайды. Үшінші көрсеткіш бұл тікелей нұсқа бойынша артық жүктеме коэффициенті. Артық жүктеме коэффициенті ыдыстық даналанған жүктердің келуі және кетуі бойынша 1.02 мәнді құрайды.
Яғни артық жүктеме коэффициенті ыдыстық даналынған жүктердің қоймаға келуі және кетуі бойынша 0,2 мәнге тең. Келесі көрсеткіш бұл пакет өлшемдері. Пакеттің жалпы ұзындығы ені және биіктігі берілген. Пакеттің ұзындығы 1240 мм құрайды. Пакеттің ені 840 мм құрайды. Ал пакеттің биіктігі 1150 мм құрайды. Және де соңғы 5-ші көрсеткіш бұл жүктің көлемдік массасы. Ол тонна метр кубпен есептелінген. Жүктің көлемдік массасы жалпы 0,5 тонна метр кубты құрайды. Сонымен жылдық жүк ағын мәндерін бастапқы теректері бар кестеден алғаннан кейін, сіздер ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі және кетуі бойынша оның тәуліктік жүк ағындарын осы экранда көрсетілген екі формула бойынша есептеп шығасыздар. Сонымен ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі және де қоймадан кетуі бойынша тәуліктік жүк ағындарын анықтап болғаннан кейін сіздерге ыдыстық даналанған жүктер қоймасының сыйымдылығын анықтау қажет. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада Q-дың мәндері алдында айтылып өткендей ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі және де кетуі бойынша олардың тәуліктік жүк ағындарының мәндері. Келесі Т мәндері бұл жүктің қоймаға келуі және де қоймадан кетуі бойынша осы қоймаларда сақталу мерзімдері. Келесі Б мәндері бұл жүктердің қоймаға келуі және де қоймадан кетуі бойынша тікелей нұсқаға сәйкес олардың жүктелу коэффициенті. Сонымен жүктердің қоймада сақтау мерзімінің мәндері және де олардың жүктелу коэффициентінің мәндері алдында аталып өткен бастапқы деректері бар кестеде берілген. Барлық қажетті мәндерді және де ыдыстық даналанған жүктердің қоймаға келуі мен кетуі бойынша тәуліктік ағындарының есептелінген мәндерін осы аталып өткен бірінші формулаға қоя отырып, сіздер ыдыстық даналанған жүктер қоймасының сыйымдылығын анықтайтын боласыздар. Содан кейін сіздерге табандықтың орташа жүктемесін анықтау қажет болады. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген екінші формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада L пакеттің ұзындығын, B пакеттің енін, H пакеттің биіктігін білдіреді. F бұл табандықтың толтыру коэффициенті. Ол 0,8-0,9 аралығындағы мәндерді қабылдайды. G бұл жүктің көлемдік массасы. Пакеттің ұзындығы, пакеттің ені және де пакеттің биіктігі бастапқы деректері бар кестеде берілген. Сондай-ақ жүктің көлемдік массасы да бастапқы деректері бар кестеде берілген. Барлық мәндерді кестеден алып, және де табандықтың толтыру коэффициентінің мәнін таңдап, осы екінші формулаға қойсаңыздар, сіздер табандықтың орташа жүктемесін анықтайтын боласыздар. Сонымен осы практикалы жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес, сіздерге енді қойманың сыйымдылығын жүк орындарын саны бойынша анықтау қажет. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген бірінші формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада қойманың жүк сыйымдылығы мен табандықтың орташа жүктемесін мәндері қажет болады. Бұл мәндерді сіздер практикалы жұмыстың орындалу әдістемесінің ретіне сәйкес, екінші және де үшінші пункте алдын ала есептеп алған болатынсыздар. Осы мәндерді бұл формулаға қоя отырып, сіздер қойманың сыйымдылығын жүк орындарының саны бойынша анықтайтын боласыздар.
Содан кейін сіздерге ыдыстық таныланған жүктерге арналған ашық типті койманың енін анықтау қажет болады. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген екінші формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада капы дегеніміз жиынтық жұмыс көлемі, көлемінің койманың ұзындығы мен ауданына әсерін ескеретін коэффициент. Бұл коэффициент 1.5-ке тең. Келесі В дегеніміз койма ұзындығының еніне қатынасын көрсететін коэффициент. Бұл коэффициент 4-ке тең. Келесі QN дегеніміз бұл табандықтың орташа жүктемесі. F бұл биіктік бойынша бір қабатқа жинау кезінде сақтау аймағының 1 метр квадратқа, яғни 1 метр квадрат аумағына табандықтардың сәйкес келетін нақты саны. Бұл көрсеткіш бізде 0.54-ке тең деп қабылданған. Және де соңғы көрсеткіш, Z көрсеткіші бұл биіктігі бойынша табандықтарды жинау қабаттарының саны. Алайда ыдыстық таныланған жүктерге арналған ашық типті қойманың енін анықтау үшін сіздерге ең алдымен биіктігі бойынша табандықтарды жинау қабатын санын анықтау қажет болады, себебі басқа көрсеткіштерге қарағанда бұл көрсеткіштің мәні сіздерге әзірше белгісіз. Осыған байланысты сіздер экранда келесі слайдта көрсетілетін формуланы қолданып, биіктігі бойынша табандықтарды жинау қабатын санын анықтауларыңыз қажет. Сонымен практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес, сіздерге енді биіктік бойынша табандықтарды сақтау қабаттарының санын анықтау қажет. Ол үшін сіздер экранда көрсетілген бірінші формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада HP жүкті көтерудің максимал биіктігі. Жүкті көтерудің максимал биіктігі 4.5 метрге теңдеп қабылданған. Ал HGM бұл жүк орнының биіктігі. Алайда жүк орнының биіктігі және де оның мәні белгісіз болғандықтан сіздерге осы көрсеткішті алдын ала есептеп алу қажет. Ол үшін сіздер практикалық жұмыстың орындалу әдістемесін 7-ші пунктін қолданатын боласыздар. 7-ші пунктке сәйкес сіздер жүк орнының биіктігін экранда көрсетілген екінші формула бойынша есептеп аласыздар. Бұл формулада HP дегеніміз бұл пакеттің биіктігі, ал HPOT дегеніміз бұл табандықтың биіктігі. Табандықтың биіктігі 0.02 метрге теңдеп қабылданған. Барлық қажетті мәнді осы формулаға қоя отырып, сіздер жүк орнының биіктігін анықтайтын боласыздар. Содан кейін барлық қажетті мәндерді, яғни жүк көтерудің максимал биіктігін мәнін және де жүк орнының биіктігін мәнін бірінші формулаға қоя отырып, сіздер биіктік бойынша табандықтарды сақтау қабаттарының санын анықтайтын боласыздар. Сонымен биіктік бойынша табандықтарды сақтау қабаттарының санын анықтап болғаннан кейін сіздерге ыдыстық таналынған жүктерге арналған ашық типті қойманың енін анықтау қажет. Бұл параметрді анықтау үшін сіздерге алдында айтылып өткендей практикалық жұмыстың орындалу әдістемесінің 5-ші пункттегі формуланы қолдану қажет. Бұл формуладағы барлық көрсеткіштер алдын ала айтылып өткен болатын және де әр көрсеткіштің өзінің сәйкес мәндері бар. Осы мәндерді аталып өткен формулаға қоя отырып, сіздер ыдыстық таналанған жүктерге арналған ашық типті қойманың енін анықтайтын боласыздар. Ыдыстық таналанған жүктерге арналған ашық типті қойманың енін анықтап болғаннан кейін сіздерге дәл осы әдіспен ыдыстық таналанған жүктерге арналған жабық типті қойманың енін анықтау қажет болады. Ол үшін сіздер осы практикалық жұмыстың орындалу әдістемесіне сәйкес 8-ші пункттегі формуланы қолданатын боласыздар. Бұл формулада сіздерге F коэффициентінің мәнін 0.3-ке тең деп қабылдау қажет. Және де алдындағы әдістеме бойынша биіктік кесе кес келетін табандықтарды сақтау қабаттарының санын анықтау қажет болады.
Биктік бойынша табандықтарды сақтау қабатын саны, осы практикалы жұмыстың орындалу әдістемесін 6-шы пунктіне сәйкес келетін формуласын қолдану қажет. Бұл формулада сіздерде HP жүкті көпірлі кранмен штабелдермен көтерудің максимал биіктігі. Бұл көрсеткішті сіздер 6,8 метрге теңдеп қабылдайсыздар, және де осы формуладағы HGM жүк орнының биіктігін білдіреді. Жүк орнының биіктігі алдында есептелінгендей өзгеріссіз қалады. Барлық қажетті мәндерді аталып өткен формулаға қоя отырып, сіздер биіктік бойынша табандықтарды сақтау қабаттарының санын анықтайтын боласыздар. Табандықтарда сақтау қабаттарын санын анықтап болғаннан кейін, сіздер ыдыстық тынылынған жүктерге арналған жабық типті қойманың енін анықтай аласыздар. Бұл параметрді анықтау үшін сіздерде барлық қажетті көрсеткіштердің мәндері берілген. Осы көрсеткіштердің мәндерін аталып өткен формулаға қоя отырып, сіздер ыдыстық тынылынған жүктерге арналған жабық типті қойманың енін анықтай аласыздар. Сонымен сіздер осы практикалы жұмыстың орындалу әдістемесімен таныс болдыңыздар. Соның нәтижесінде сіздер ыдыстық даналанған жүктерге арналған көліктік қоймалы кешенің негізгі параметрлерін анықтаған болатынсыздар, және де осы параметрлерді есептеу тәсілдерімен таныс болдыңыздар. Сонымен біз тиеу, циру, жұмыстарын технологиясы және механикаландыру пәні бойынша практикалы жұмысымыздың бене шолуын аяқтаймыз. Қазір сіздер осы практикалы жұмысты орындауға кірсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар!